18 ұпай. Біз біргеміз 18,4 ұпай. Арасат 18,8 ұпай. Үшінші орын алдық деп айтпаңдар. Барыс 19 ұпай. Жеңімпаз, финалға жолдама 19,4 ұпай. Тай-тай. Чемпион қазақтың ұлдары, чемпион қазақтың қыздары. Алдыда, алдыда әлі де олардың шығатын. Биік болса әрқашанда. Балалар, тыңдаңдар. Талғаттың несімен, қолдауымен, басқармасымен бүгін мінекей жеңімпаз болып, неше, бірінші орын ғой, иә? Екі мәрте чемпион. Екі мәрте чемпион аймақтық болып жатсыздар. Өте құттықтаймын, еңбектеріңіз алға баса берсін. Әмин. Оқуда озат болыңдар, осы беттерінен қайтпаңдар, республикадан жеңіс ұтып алыңдар, соған тілектеспін. Құтты болсын.